Түркістан облыстық қоғамдық денсаулық басқармасына қарасты Түлкібас аудандық орталық ауруханасы күрделі жөндеуден өтуде. Аталмыш денсаулық сақтау мекемесі негізгі 5 ғимараттан тұрса, бүгінде соның үшеуінде қарқынды құрылыстар жүріп жатыр. Міне осы жұмыстар толық аяқталған соң, аудандағы 110 мыңнан астам тұрғынға сапалы медициналық көмек көрсетіліп, келе жатқан мекеме жаңаша кейіпке енетін болады. Бүгінге дейін аудандық орталық ауруханада коронавирус індетінің алдын алуға байланысты барлық тиісті талаптар жүзеге асырылып, вакцинациялау жұмыстары жалғасуда екен. Түркістан облыстық қоғамдық денсаулық басқармасына қарасты Түлкібас аудандық орталық ауруханасының негізгі мақсаты медицина қызметкерлерінің кәсібилігі және қазіргі медициналық технологияларды кеңінен қолдану негізінде жоғары сапалы қызмет көрсету болса, ең бастысы тұрғындардың денсаулығын нығайтуға бағытталған. Міне осы бағытта жұмыс жасайтын мекеме бүгінде 110 мыңнан астам тұрғынға қызмет көрсетеді. Қазіргі таңда штаттық кестеге сәйкес білікті дәрігерлер мен орта буын медицина қызметкерлері жұмыс жасап жатқан мекеме 13 бөлімнен тұрса, аурухана құрамына 1 емхана, 18 медициналық тірек, 11 дәрігерлік амбулатория қарайды. Ал жалпы аурухананың негізгі ғимараты 379 төсек орынға шақталса, медицина мекемесінде соңғы жылдары оңды өзгерістер көп. Осылай деген денсаулық сақтау мекемесінің бас дәрігері Бақыт Тұрлыбековтің айтуынша, аурухана өткен жылдың өзінде бірқатар қажетті медициналық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілсе, мұндағы ақ халаттылар коронавирус індетімен күресте еселі еңбек етіп келеді. Жаз айларында былтырғы біраз аурудың белең алып көбейген кездерін білесіздер, сол кездерде ауруханада жаппай қызметкерлердің бәрі осы елімізге, халқымызға қызмет көрсетуге кірісті, күндемей, түндемей. Сол уақыттарда біздің койкаларымыздың саны, провизорлық койкаларымыз 50, пульмонологиялық койкаларымыздың саны 150-ге дейін ұлғайтылған еді. Өте үлкен жұмыстар атқарылды. Бұл да тек қана енді медицина қызметкерлерінің арқасында көмек болған жоқ. Оған осы халқымыздың арасынан шыққан ел ағалары, апаларымыз, өзіміздің жергілікті әкімшіліктер, өзіміздің жаңағы денсаулық сақтау басқармасы, облыс әкімшілік жағынан және де басқа ірі-ірі компаниялар жағынан көптеген көмектер келіп бізге берілді. Олардың барлығына біздің алғысымыз шексіз. Бізде кислород концентраторлары бар қазір, 50 дана сол кезде алдық. Пульс оксиметр деген бар адамның қанындағы оттегінің мөлшерін өлшейтін. Одан қазір бізде 414 данасы бар. Одан бөлек ИВЛ аппараттар алдық, жасанды тыныс алу. Былтырдың өзінде 6-6 алдық, соның бізде қазір 17 данасы бар ИВЛ аппараттың. Қазір ауруханаға келіп кетушілердің легі шектелген, тек қана қажетті ғана адамдар келіп жатады. Былтырғы жылдан бастап біздің медицина қызметкерлеріміздің барлығы санитарлық эпидемиялық режимдерге байланысты жұмыстарын атқарып келе жатыр. Оның үстінде біз жаңағы СИЗ дейміз ғой, қорғаныс құралдарын бәрін толық қолданамыз. Маска, перчатка, әлгі халаттар, көзілдіріктер, каскілердің барлығын қолданып қызметті осы саяда атқарамыз. Үш зонаға бөлінген инфекциялық бөлімімізде үш зонаға бөлінген поликлиникалық барлық қызмет көрсететін мекемелеріміздің бәрі үш зонаға бөлініп жұмыс атқаруда. Зоналардың өзін қысқаша айтатын болсақ, қызыл зонаға күдікті температурасы бар, осы ковидке күдікті науқастар қаралатын жер. Жасыл зонада ковидте жоқ, оған күдігі жоқ науқастар ем қабылдайды. Түлкібас аудандық орталық ауруханасы 1973 жылы салынса, 2019 жылдан бастап мекемені күрделі жөндеуден өткізу жұмыстары басталған. Нәтижесінде бүгінгі таңда 5 ғимараттан тұратын аурухананың 3 нысанында қарқынды құрылыстар жүріп жатыр. Айталы денсаулық сақтау мекемесі жанындағы перзентхана бөлімін жөндеу жұмыстары бүгінде аяқталуға жақын. Ең бастысы 5 ғимаратты қамтитын күрделі құрылыстар биылғы жылы толық аяқталып, мекеме жаңаша кейіпке енетін болады. Бір корпусымыз 95%, 100%-ға жақын, екінші корпусымыз 50%, мына кухнямыз бір 20%-ға бітіп тұр. Ендігі осы үлкен корпусты, одан кейін инфекциялық бөлім бар. Бізде негізі 5 ғимаратты күрделі жұмыстарына жоспарланған 5 ғимаратымыз соның үшеуінде басталды. Екеуін биыл бастаймыз. Енді облыс әкімі де келіп кетті. 90 айының ішінде ремонттың сапасын көрді, жағдайын көрді. Мына жаңағы өзіміздің жаңағы көгалдандыру жұмыстары бар. Алдындағы жаңағыдай асфальттау жұмыстары бар. Осылардың барлығы соның ішінде кіргізілген. Оның бәрі біткеннен кейін барып, біздің ауруханамыз жақсы бір аурухананың біріне айналады деп сенеміз. Және де бір қуанышты хабар, былтырғы жылы сіздер өздеріңіз білесіздер, куә болдыңыздар. Бізде қазір жылжымалы медициналық кешен деген алдық, автобус.
ол қазір бізде график түзген. Осы жылдан бастап, ода қазір үш дәрігер, үш орта буын қызметкерлер жұмыс атқаруда. Олардың барлығы қазір ауылдардың бәрін аралап график түзгеміз. График бойынша қазір ауылдарды аралап көмек көрсетуде. Оның ішінде жаңағы мини лабораториясы бар, УЗИ бар, әйелдерді көретін гинекологиялық креслолары бар. Одан бөлек оның ішінде өте жақсы, сапасы өте тамаша флюор аппарат бар, сандық цифровой дейміз, и рентген аппарат бар цифровой, сандық сол ненің ішінде, кешеннің ішінде. Өте жақсы құрылғы келіп түсті, оны қазір біз тегіс қолданудан Шалғай ауылдарға жіберіп, коронавирусқа қарсы спутник В деген вакцина келді. Бірінші ақпаннан бастап, күннен бастап ала бастадық, 70 адамға алдық. Мен өзіме бастап салдырдым бір күні, енді Құдай оңынан берсе 22 февраль күні екінші этапын алуым керек, ол өзі екі компонент тұратын вакцина. Кейінгі жылдары денсаулық сақтау ұйымын медициналық жабдықтармен қамту бағытына да басымдық берілген. Айталық тек өткен жылдың өзінде аудандық ауруханаға жалпы құны 168 миллион теңгені құрайтын қажетті қондырғылар алынса, олардың арасында ИВЛ және цифрлық рентген аппараттары да бар. Ал қазіргі карантиндік шектеулер кезінде аурухана мен оған қарасты емханада тиісті талаптар сақтала отырып келген науқастарды бір орынға шоғырландырмау бойынша кешенді жұмыстар жүзеге асырылған. Бұл бірінші кезекте коронавирус індетінің алдын алуға бағытталып отыр. Мынау коронавирусқа байланысты біз мына емханамызды аймаққа жасыл сары қызыл аймаққа бөліп жұмыс істеп жатырық. Яғни бұнда бізде екі сүзгі қызмет атқарады. Бір сүзгіміз балалар және жүкті әйелдер үшін, екінші сүзгіміз ересектер үшін. Бұл сүзгілерде жаңағы егер жүкті әйел, балалар, үлкен кісілер дене қызуы көтеріліп келген жағдайда сол жақтан қызмет көрсетіледі. Сол жақтан оларға барлық тексерулерден өткізіп болғаннан кейін стационарға жіберіледі, немесе амбулаторлық ем көрсетіледі. Одан бөлек бізде ауданымызда 22 мобильді қызмет атқарады. Мобильді топ, ол 22 мобильді топтың қызметі коронавирустың симптомсыз науқастарын үйде қарау. Таңертеңгі уақытта бізде өзіміздің медицина қызметкерлері бөлек кіреді, бөлек есіктен, сүзгіден кіреді. Әрқайсысының температурасын медицина қызметкерін таңертең кешке өлшеніп, температурасы жоғары болатын болса, онда үйіне қайтарылып, ем тағайындалады. Ауруханаға кіргенде тексеріп кіргізеді, тексеріп шығарады. Дәрігерлеріміз жақсы қарайды, аймама үйге келіп қарап тұрады бала шағамызды. Күнделікті қоңырау шалып жағдайларын сұрайды. Төрт бала шағаның анасымын. Ең кішкентайым жағдайы жақсылап сұрап тұрады өзін. Ризам ауруханалың дәрігеріне. Бүгін таңда Түлкібас аудандық орталық ауруханасына қарасты емханада коронавирус індетіне қарсы вакцина егу жұмыстары жүріп жатыр. Айта кету керек, аталмыш екпелер арнайы санаттар бойынша аймақта жалпы саны 9400 адамға салынатын болады. Олардың қатарында медицина, білім саласы және құқық қорғау қызметкерлеріне де тиісті екпе кезең-кезеңмен салынбақ. Сонымен бірге аурухана бас дәрігерінің айтуынша, дәл қазір медицина мекемесінде 2 айға жететін дәрі-дәрмек қоры да бар. Абай Марфа Жолы Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.